Құрметті көрермендер, сіздің де балаңыз дәл осындай сұхбат берген қаласаңыз, біздің Жұлдыздар Академиясының есігі ашық. Келіңіздер, келесі жұлдыздың бағын бірге жағайық. Келесі жұлдыз ол сіздің балаңыз. Сәлем, құрметті бізді көптен күткен, не болмаса кездейсоқ көріп қалған көрермендеріміз. Біз бастаймыз. Есімің кім? Қарақат. Тойжан Ғафи, Бауыржан ұлы. Бекзат. Нұрсая. Ильдана. Мадина. Айолым. Нұрсая. Айша. Сұңқар. Заңғын. Жалпы болашақта кім болғың келеді? Әнші болғым келеді. Актер. Үздік видеоблогер. Ол үшін не істеу қажет? Көп видео түсіру керек. Көңілді болып жүру керек. Дизайнер. Дизайнер болу үшін не істеу керек? Көйлектерді тігуді білу керек, математиканы білу керек, есептерді білу керек. Әйтпесең, білмесең, метрлерді қайтып табасың, қайтып білесің. Ештеңесі екенін білмей қаласың. Жақсы оқу керек. Болашақта актриса болғым келеді. Не үшін актриса болғың келеді? Өйткені мен айнада өзіммен өзім актриса болғанымды және де сол айнада өзімді актриса болғанымды елестеймін. Анша дәрігер. Жалпы мықты әнші болу үшін не істеу керек? Талпыну керек, дауысың күшті болу керек, табиғи дауыс. Актер. Жалпы актер дегеніміз кім? Актер деген кинода ойнайтын танымал адамдар. Актер дегеніміз ол фильм түсіретін, фильм түсіріп, соны адамдарға таратып жіберетін адам. Киноға түсетін адам. Актер ол киноға қатысатын рөлді мысалға күліп тұрып бірден жылай салатын болу керек. Актер деген ол мысалы өзіне берілген адамды, сценарийдегі адамды тура соны шын өмірдегі адам, шын өмірде бар сияқты сомдап шығу. Сол адамның рөліне кіріп, мысалы сол адамның өмірін сүріп көріп, сол адамның жағдайын бәрін сезіну. Деген сіз. Мен ба? Неге? Сіз күні сізді естан көрем. Актер деген киноға қызығатын адамды дейді. Мысалы, Мықты актриса болу үшін, актер болу үшін не қажет? сенім керек. Актер болу үшін жақсы білім алу керек, оқу керек. Сонда актер боласың. Актер болу үшін біріншіден сабағыңды да жақсы оқу керек, екінші өнер жағынан да білу керек. Көп өнер керек, соған дайындалу керек. Мықты актер, актриса болу үшін бірінші талант керек әрине. Енді одан кейін кішкене еңбектену керек. Мысалы, массовка болсын, солармен де жұмыс жасап. Мысалы, массовканың өзінде бір ережелер бар. Мысалы, массовкада мен жүріп өтетін болсам, сол маған бүткіл сценарийді оқып шығу керек болады. Өйткені мен қай жерде жүріп өту керектігімді білу керек боламын. Қай жерде не айту керек екенімді, мысалы, қай сценарийда жүру керек, қай уақыт, қай секунд деген сияқты мен сол сценарийдің бәрін оқу керек боламын. Талант, өзіне шанстық керек. Ұялмау керек, еңбекқор болу керек, жақсы адам болу керек. Актрисалар бар ма? Мен осы кісі сияқты болғым келеді. Маған осы кісінің өнері ұнайды деген секілді. Айгүл Иманбаеваның киноларын көремін. Әндері бәрін тыңдаймын. Айгүл Иманбаева сен үшін ең мықты актрисалардың бірі. Не себепті? Ол несімен ұнайды? Өйткені ол кинода жақсы ұнайды, өзін еркін ұстайды, дауыстары барлығы дұрыс келеді. Айгүл Иманбаевамен жолығып қалсаң, не айтар едің? Оны мен киноға актрисалықты үйретіңізші деген сияқты. Саған қандай актерлар не болмаса әншілер ұнайды? Мұқағали Мақатаевтың өлеңдері ұнайды, Төрағали Төрәлінің өлеңдері ұнайды, Қайрат Нұртастың өлеңдері ұнайды. Актерлардан ше? Актерлардан? Ұнамаймын. Неге? Өйткені әншілік жақсы да. Маған Таиландтағы Брайт деген актер ұнайды. Сол мен осы жақында соны көрдім, түскен киноларын. Маған сол актер жаман қатты ұнайды. Мен сол сияқты болғым келеді. Өйткені оның актерская мастерствосы өте күшті да. Но енді жас актер болғанымен
бәрібір ұнайды маған нелері, қалай өзінің неде ұстауы сахнада, то есть өлең айтқаны, сосын эмоцияларын көрсеткен ұнайды. Ол мысалы Вайнер күнігенде видеоға түседі, селфиға түседі, ютубқа түседі, тиктокқа түседі, бәріне түсе біледі. Қандай актерларды білесің? Мен Әйгерім, Дидок дегендер. Соларды білесің ба? Олар несімен ұнайды саған? Кәдімгі Вайнер. Иә? Солар саған қатты ұнайды, иә? Күлпәш дегендер. Күлпәш дегендер. Олар несімен ұнайды саған? Кинолар қызық. Эльдар. Ол кім? Мейрам кино студиясы. Несімен саған ұнайды? Өйткені ол ұялмай, жақсы түседі. Влада 4. Несімен ұнайды? Өйткені ол ода каналында 30 миллион подписчик бар. Сол себепті ұнайды ма? Жоқ, олда күшті видеолар түсіреді. Тағы кімдер ұнайды? Тағы Вики Шоу. Ол кішкентай қыз челлендждер істейді. Мысалы, 24 часада. Сол сияқты. Енді елестетіп көрейік, ұшақ қанат бітсе. Қайда ұшып кетуге болады? Кете берем арзан. Ұшып па? Қай жерге дейін кетесің? Марс, Юпитер, Сатурн. Астанаға. Астанаға. Не себептен? Өйткені мен Астанаға бармағанмын. Меккеге, тағы Дубайға, тағы да басқа елдерге. Ол жақтарға не себепті? Саяхаттап барғым келеді. Меккеге барғым келеді, көргім келеді, анашымда барғым келеді. Астанаға. Астанаға не себепті? Өйткені аяқта бәйтерек бар. Аспанға. Аспанға не себепті? Ойнау үшін. Ойнау үшін? Тек сол ойнау үшін ұшып кететін бе? Жоқ. Аспаннан мен Құдай ұратын Аспанға. Аспанға? Не себепті? Өйткені ол жерде бұлттар бар. Мен сол бұлттарды көргім келеді. Көп жерде саяхатта едім. Мысалы? Ресейге. Неге Ресей? Өйткені ол әлемдегі ең үлкен қала. Егер де маған ұшатын қанатша бітсе, әлемді аралап, саяхаттап жүретін едім. Саяхаттап? Мысалы? Парижге баратын едім. Неге? Париж ұнайды маған. Әсіресе Эйфелевый башня. Соның ұшына ұшып баратын едім дейсің ғой? Астанаға. Астанаға? Не үшін? Қызық. Астанада бірдеме істейсің ба? Не үшін ұшасың? Бәйтеректі көрем. Алматыға. Алматыға? Неге Алматыға? Мен туысқандарым көп. Астанаға или Алматыға екеуінен біреуіне ұшқым. Неге? Өйткені уақытта бәйтерек бар. Бәйтерегін көріп. Аспанға. Аспанға? Не себепті аспанға? Аспанда бұлттар бар. Сенің үйіңде ақшаны кім ұстайды? Анаң ұстай ма? Әкең ше? Әкем жұмыста болады. Үйден мама алып кетеді. Өзі ұстап, Жалпы жұмыстан келеді, ақшаны барлығын анаң алып қояды. Өйткені анаң үйге продукттан ұзақтайды, өзі бәрін жемсін. Менің үйімде ақшаны мамам мен көкем ұстайды. қайсысы көбірек ұстайды? Көкем ұстайды. Мама ұстайды. Ағаларым өзінің ақшасын ұстайды. Көбірек кім ақша ұстайды? Мама. Әкем, Әкең? Анаң ше? анам да ұстайды. Қайсысы көбірек ұстайды? Әкем. Әкең ұстайды, Иә. ақшаны саған қайсысы көбірек береді сонда? Әкем мен мама, папа екеуі ұстайды бұл. Қайсысы? Мама? Үйде біздің әпшеміз ұстайды. Әпшеміз ұстайды? Иә. Неге? Ақша сода көп па? Не істейді ол ақшаларды? Қолданады. Қолданады? Саған бере ма? Анда-санда. Мама. Мама? Неге? Маманың үлкен. Мама үлкен. Папа ше? Ол үнем жұмыста жүреді. Анашым. Анаң ұстайды, Иә. ақша көп па? Азантай. Азғантай? Мама мен папа бірігіп ұстайды. Бірігіп ұстай ма? Қайсысы көбірек? Мама шығар. Мама. Мама? Папа ше? Папам. Папа? Мамаң ше? Мама алып қояды. Мамам алып қояды? Иә. Пападан алып қоя ма? Иә.
Үйде папам, әкем, Сот ақша көп па? орташа. Мама ұстамай ма? Мама? Мама ұстайды, Қайсысы көбірек ұстайды? папам, әкем. Әкем, Әкең? иә, Мамаң ше? мамам да ұстайды. Қайсысы көбірек ұстайды? Папам. Жалпы біздің бағдарлама саған ұнады ма? Иә, Не себепті ұнады? өйткені аты сұрақтар көп қой. Және де ол өте қызық. Несімен қызық? Өйткені сұрақтар көп. Иә, Несімен ұнады? осындай. Иә, Несімен ұнады? көп нәрсені білесіз. Жалпы сенің көңіліңнен шықты, иә? Иә, Иә, мен өте Не қатты. себепті ұнады? Мен бұндай неге кастингке бірінші рет келіп тұрмын. Өзімді андай еркін сезініп, көңілді қазіргі немді жеткізе алмаймын. иә. Не себепті ұнады? Енді вайнер болсын, ютубқа барасың, ютубқа түсесің. Иә, Не себепті ұнады? кинояқты таланттар көп. Еще ода киносүршілер көп, сұрақтары күшті. Иә, Не себепті ұнады? қызықты сұрақтар болған үшін. Келесіде сіздің де балаңыз осындай керемет сұхбат берген қаласаңыз, бізге хабарласыңыздар. Жұлдыздар Академиясы сіздерді күтеді. Келесі жұлдыздың бағын бірге жағайық. Сіздің балаңызбен жүздескенше.